Қайырлы күн. Бүгінгі сабақта біздің өтетін тақырыбымыз while циклі. While циклі барлық басқа C++, Java, C# тілдеріндегідей Python'да да бір шартты тексеруге арналған цикл болып табылады. Біз мына қазір код жолына қарайтын болсақ, while циклінің жалпы құрылымы келесі көріністе болады. While деген біздің кілттік осы while циклін ашатын сөзіміз жазамыз. Одан кейін оның жанына белгілі бір шартты қоямыз. Яғни сол шарт қанағаттандырылса, яғни сол шартымыз дұрыс болатын болса, келесі инструкциялар блогына өтетін боламыз. Және ол блог алдында тұрған табуляция бар болатын болса, барлығы whileға қатысты деген сөз. Цикл for, if else конструкцияларындағыдай осындай инструкциялар блогы соңында табуляцияның тоқтатылған жерінде циклымыздың жабылған жері көрсетіледі. Енді бізде if else конструкциясындағы жазылуымен ұқсас болып тұр. Мысалға мен мына жерде анық бір мысал көрсетейін. While бір шарт қояйық. Егер біздің a деген санымыз үлкен болатын болса 0-ден, онда print оң сан деген текст шығарайық. Оң сан деген, a 0-ден үлкен болса оң сан. Және де тура осылай if else қолданайық. Дәл осы бізде a үлкен болса 0-ден, тоже осылай print оң сан деген шығарайық. Енді қараңыздар, екеуінде де шартты тексереді, бірақ мына while бұл цикл болып табылады. Қазір егер мен запуск басатын болсам, бізде қазір a санын көрсетіп қойын. A тең мысалға 9 деп жазайын да. Запуск басатын болсам, бізде оң сан деген қараңыздар, мына жерде қайта-қайта шығуда. Мен қазір пауза басайын да, и мына жерде оң сан деген біздің текст өте көп шыққан, дұрыс па? Неліктен бұлай болды? Себебі бізде while циклы бір шарттың дұрыс немесе бұрыс екендігін тексереді. Мысалға a үлкен 0-ден деген a 9 болғандықтан осы шарт бізде дұрыс. Ондай жағдайда бізде оң сан деген жаңағыдай мәтініміз шығарып береді. Одан кейін бізде оң сан деген мәтін шыққаннан кейін ол циклдан шығып if деген жолға өтіп кетпейді. Цикл болғандықтан осы операцияны амалды орындап болғаннан кейін ол whileға қайтадан қайтады. Сөйтеді да шартты қайтадан тексереді. 9 0-ден үлкен ба? Тағы да үлкен. Қайтадан оң сан шығарады. Қайтадан. Бізде 9 деген сан a айнымалысының ішінде тұрақты түрде сақталып тұр. A айнымалысының ішіндегі мән 9 болып тұрақты болып тұр. Яғни 9 саны 0-ден әрдайым үлкен. Сол себепті бізден оң сан деген текст бір рет қана емес, шексіз көп орындалуда. Ал мына if-қа біз былайша айтқанда жете алмай қалдық. Енді біз бүйтейік та, мына while конструкциясының ішінде a минус тең 1 деп жазайық. Яғни a санының мәні 1-ге азайып отырады деп көрсетейік та. Енді былай жазамыз. Егер 0-ден үлкен болатын болса оң сан, elif a тең болатын болса 0-ге print 0 деп шығарайық. Else, негізі else'дің бұл жерде керегі де жоқ, бұл точно орындалмайтын жағдай болып тұр да, бірақ сонда да жаза өтейін. Енді қараңыздар, енді мен қазір запуск басатын болсам, оң сан деген мендегі текстім шексіз шығып жатқан жоқ. Бұл жағдайда уже менде оң сан деген 9 рет қана шығады. Қателеспесем 9 рет шығып жатыр. Неге? Қараңыздар, бірінші бізде a-ның мәні тұрақты түрде 9 0-ден үлкен, сол үшін оң сан деген мәнді шығарамыз. Одан кейін a-ның мәні 1-ге кемітілді. a енді 8 болып қалды. 8 бірақ тоже 0-ден үлкен,
Сол үшін print оң сан деген тағы да шығады. А-ның мәні тағы бірге азайтылады. Енді А 7 болды. Солай келеді да, А бірте азайып бір кезде А-ның мәні бірге тең болады. Бір нөлден үлкен, сосын бір оң сан, дұрыс. Және А-ның мәні кемейді бірге, сомен бірден ол кеміп нөлге жетті да, енді while-дың жанындағы шартты қарасақ, А-ның ішінде нөл тұр. Нөл үлкен нөлден деген біздің тұжырымымыз, шартымыз қате. Нөл мен нөл тең сандар, олар нөл үлкен нөлден деген қате мына жердегі. Сондықтан енді біздің while циклымыз тоқтатылды. Осы жерде біздің while циклымыз шексіз емес, белгілі бір мөлшерде ғана орындалып, айналымдар саны шектеулі болып, мысалға осы мысалда 9 рет айналды да, одан кейін бітті. Ол біткеннен кейін, егер А-ның саны нөлден үлкен болса деп жаздық. А-ның мәні нөлден үлкен емес, ол нөлге дейін кеміп нөл болып қалды. If орындалмайды. If А тең нөл болса дейді. А-ның мәні нөлге как раз тең болып тұр. Сол үшін 0 деген сан шығады. И мына жерде қарасақ, 0 деген ең соңында шығып тұр. Одан кейін бітеді. Демек, if тоже шартты тексеруге арналған. Цикл while ол да шартты тексеруге арналған, сол шартты тексеру арқылы жүзеге асатын циклдің түрі. Екеуінің айырмашылығы, if else-тегі шарт орындалса, сол блоктың ішінде орындалған, мысалға print оң сан мына жердегі, немесе print 0, print теріс сан деген орындалатын амалдар бір ғана рет орындалады да, сөйтіп кезегі келген жолдармен дальше кете береді. Ал цикл while кезінде олай емес. Мен мына жерде өшіріп, қазір запуск басатын болсам, оң санның жанына мен үтір арқылы А деген айнымалының мәнін де шығарайын. Осы жерді қарайтын болсақ, мына жерде while-дың жанында тұрған шарт өзі осы дұрыс болса, ішіндегі инструкция орындалады. Одан кейін осыған қайттан келіп, қайта тексереді. Осы шарт бұзылғанша жұмыс істейді, былайша айтқанда. Қараңыздар, А 9-дан басталады да, дұрыс, оң сан 9 деген шықты. Оның мәні бірге азайтылады, енді А 8 болып қалды. Сөйтіп 8 нөлден үлкен деген және дұрыс. Сөйтіп азайып келеді да, мына жерде 2 болады, бірге азайтылады, 1 болады. Бірден біреуге кеміп кететін болса, ол 0 болады да, енді while-дың жанындағы шарт бұзылып, осымен while циклі тоқтатылатын болады. Жалпы бізде while деген сөздің енді өзін ағылшын тілінен қазақ тіліне немесе орыс тіліне аударатын болсақ, бұл while пока деген сөз. Пока дегенде пока қош сау бол дегендегі емес, пока что әзірше деген сөзде. Сонда әзірше А нөлден үлкен болып тұрса, онда біз мына амалдарды орындаймыз. А нөлден үлкен болуын тоқтатқан кезде, А нөлден үлкен деген тұжырым бұзылған кезде цикл while да тоқтайтын болады,